2002 жылы жаһан 390 терактінің куәгері атанды. 2003-тің қаңтарында Алжирдегі 43 сарбаз лаңкес қолынан мерт болады. Ай өте сала Ирак соғысы бұрқ етеді. Дарфур шиеленісі шешен соғысы басталды. 2001 жылға Нью-Йорктегі оқиға бүкіл әлемді өзгертті. Жаһан діни алауыздықта. Қалт қимыл, шалт басу қырғабақтың жаңа эпицентрін тудырып жатты. Батыс Орта Азияға қауіппен қарады. Әйтсе де күллі жаһан діни диалог алаңына зәру еді. Сөйткенде Қазақстан діндер съезін арқа төсінде өткізу идеясын ортаға тастап жібереді. Қазақстан тұңғыш діндер съезін өткізуге лайық еді. Өйткені 2001-де біз Рим папасын Астанаға алдырттық. 2003-те Ватиканға біз аттандық. Иоанн Павелдің өзі азиялық елдің съез өткізу идеясын құп көрді. 10 жастағы егемен мемлекеттің мұсылман елі ретінде дінаралық форум өткізуі дамыған елдердің де оң назарын аудартты. Тұңғыш съез діндер арасында диалог құру мүмкін екендігіне көз жеткізді. Форумдағы басты қарар дін саяси құрал болмауы тиіс делінді. Үстел басында иудей де, мұсылман да, христиан да антитерроризм бастамаларын көтеріп жатқан еді. Терроризм ошағы дінде емес, экономикалық жаһандық теңсіздікте деп бағаланып жатқан. Артынан 3 жылда бір рет өткізу ұсынылды. Астана зайырлық ордасы деп атала бастады. Съезден кейін не болды? Елдің бейбіт саясатына сенген инвесторлар елге ағыла бастады. Алматыда Нұр Мүбәрак Египет Ислам университеті ашылды. Қажылыққа баратындар көбейді. 2 жылдан соң Құрбан айт пен Рождество ресми мереке болып датаға енді. Ал 2006-да арқа жерінде бейбітшілік пен келісім сарайы бой көтерді.